Адраспанның түтіні мен араның уы сан ауруға ем. Өзбекстандық дәрігерлер осылай дейді. Осылай деп қана қоймай, дәстүрлі медицина әдістерін заманауи емдеу процестеріне енгізіп жатыр. Енді мұның заманауи медицинаға пайдасы қандай? Көрші ел коронавируспен күресте тағы қандай қарекет қылып жатыр? Осы елдегі тілшімізден білейік. Өзбек халықтық медицинасында бұл өсімдік ерекше маңызға ие. Қазақшасы адраспан, ала бауырлас елдің тілінде ысырық деп аталады. Қоғамдық жер әсіресе дүкен базарларда оны жағып, түтінімен аумақты залалсыздандырып жатқан жағдайларда жиі кездесіресіз. Тіпті медицина мекемелерінде бұл кәнігі емдеу тәсілі ретінде қолданылады. Әдетте заманауи және дәстүрлі медицинаның қарама-қайшы тұстары көп, бірақ бұл жерде екі тараптың да ойы бір-біріне ұштас. Адраспан елдегі бірқатар емханада вирусты инфекциялардың алдын алуға қолданылады. Біздің халық ысырықты түрлі ауруға ем санайды. Әрбір үйде күніне кемде бір мәрте тұтатылып тұрады. Екіншіден, оның түтіні тыныс алу жолдарындағы вирустарды жояды және тұқымынан түрлі дәрі-дәрмек жасауға болады. Тері ауруларын емдейтін қабілеті де бар. Халықтық медицина өкілдері коронавируспен ауырғандарды араның уымен де емдейміз дейді. Мұны да дәрігерлер пайдалы әдіс деп есептейді. Бірақ коронавирустың жаңа штамдарына келгенде жағдай қиын. Денсаулық сақтау саласы бекіткен ортақ ережелерді ұстанған жөн дейді мамандар. Оның үстіне қазір Өзбекстанда коронавирустың омикрон және дельта түрлері көбейіп барады. Бізді әуелі құрғақ жөтел қинады, баламның қызуы көтерілді, тест тапсырып көрген едік, вирус анықталды. Енді дәрігердің нұсқауымен ем-дом жасаймыз. Үкімет халықты жаппай вакцина салдыруға барынша үгіттіп жатыр. Дәрігерлердің айтуынша ұжымдық иммунитет әлі толық қалыптасқан жоқ. Өзбекстан халқының әзірге 1/3 бөлігі ғана толық вакциналау курсынан өткені. Ревакцинациялау болса, баяу жүріп жатыр. Биыл балалар көп сырқаттанып жатыр. Көбіне кішкентайлардың өкпесі зақымданады. Оларды тек арнайы стандарттармен емдейміз. Таяуда ел билігі вакцина салдыру міндетті болуы мүмкін екенін ескертті. Бірақ халықтың көбі оған қарсы. Жаңа талаптың жаппай иммундау процесіне қаншалықты әсер етері белгісіз. Елде жалған вакцина паспортын жасаушылар да азаймай отыр. Рауан Мыңбаев, Санжар Шатулегенов, Хабар 24.